Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге сүттен жасалатын өте жұмсақ болып шығатын блинчиктердің рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен жұмыртқаға қантымызды, шым-шым тұзды, сұйық майымызды, сүтті, онды қосып, барлығын жақсылап араластырамыз. Венчикпен жақсылап араластыруымыз керек, ешқандай түйіршіктер қалмайтындай етіп. Ең соңында бір бокал қайнаған ыстық суды қосамыз, және тағы да жақсылап араластырамыз. Табамызды кішкене майлап жібереміз. Және де бір айтып кететін жай, табаның асты жақсы қызып тұрған болса, ажурное болып, осылай тесік-тесік болып, әдемі болып піседі. Бірінші жаңағы шеттері кішкене қызарғаннан кейін, екінші бетіне оңай ауысады. Рецептісі өте оңай, сіздерде міндетті түрде жасап көріңіздер, осындай жұмсақ, нәзік, әдемі болып шығады. Менің видеом ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған арайлым.